Assalamu aleyküm kıymetli kurulmanlar. Bugün Taşkent'te tağda jağmur jağan edi. Hazır jağmurdan keyni mineki qarğa aylanıp ketti. Bu da bir avanın konu. Kısayı bulgandan keyin ärine жауады қар. Бұл да бір Алланың күні. Қыстың да уақытында болғаны жақсы. Не қандай тамаша жауып жатыр. Кеше 3-4 күн 15 градусқа дейін жылы болған. Бірақ осы январьдың орталарында қатты суық болған еді. Сол суықтарда біздің мына пальмамызды менің ойымша су құрып кеткен. Қазір мына жерде өзі көрініп тұрды мінекей. Суырғаны білініп тұрыпты. Және бір айта кететін нәрсе, мына орап қойған гранатымызда да анарымызда не суырып кетіпті. Енді астыңғы жағын білмейміз, көктемде ашып көреміз. Бірақ мына жоғарғы оралмаған жағын не суырғаны білініп тұр. Дегенде мынау сразу сынып кетіп жатыр, содан білсе болады. Бірақ мынау іш жағын орап қоймыз, енді білмедім. Бірақ не жоғарғы жағы ашық қалған еді. Енді Алла біледі не болатыны, көктемде Алла қаласа ашқанда көреміз. Міне қар тамаша жауып жатыр. Енді мынау жеміс ағаштарын суғырмаса керек деп ойлаймын. Неге дегенде Қазақстанда жүргенімізде 15-25 градустарда да алма ағаштарын су құрмайтын еді. Енді мынау мың айтқан менде гранат, анар суыққа жоқ. Көбінесе оны жақсылап орау керек екен. Енді біз жоғары жағын ораған жоқ едік. Алланың күні енді, бірақ суық болады деп ондай ойлаған жоқ едік. Енді бұның жеміс ағаштарын көбінесе мынау су құрмағандарын былай міне мынаны суғырмаған мінекей өзі жап жасыл болып тұрыпты. Осылай білсе болады. Қандай тамаша, қар жауып жатыр. Бұл да бір жақсы нәрсе. Алланың күні не де болса. Кейбір жерлер еріп кетіп жатыр. Мына фундаментке жақын жерлерге түскен қар еріп кетіп жатыр. Неге дегенде үйдің өзінің фундаментке жақын жері ыстық болады, білесіздер. Міне мына жақтар ерімей жатыр. Қыс айы қыс болғаны уақытында бәрі де жақсы. Неге дегенде қыста да жылы бола берсе, көктемде көптеген жемістерді суырып кетуі мүмкін. Көктем уақытында келіп, қыс уақытында болса, барлық жемістерге де, ағаштарға да барлығына жақсы болады. Неге дегенде, бір жылдары май айында да суып кетіп, көп гүлдеп тұрған жеміс ағаштарын су жемістері қатты суыққа түсіп кеткен еді. Не, роза гүлдерін жауған жоқ едік, олар да жап жасыл болып тұр міне көрініп. Жақсы, сау болыңыздар. Аман болыңыздар.